Сіздердің назарларыңызға капиталдың сыртқы нарықтарында мемлекеттік эмиссиялық бағалы қағаздары шығару туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулы жобасын ұсынамын. Қаулы жобасы ағымдағы тарихи төмен базалық пайыз бағамдарының жағдайында капиталдың сыртқы нарықтарында мемлекеттік бағалы қағаздар, бұдан әрі еврооблигациялар шығару жолымен 13 жылы республикалық бюджет тапшылығын қаржыландыру мақсатымен әзірленді. Бюджеттік заңнамаға сәйкес Қазақстан Республикасының үкіметі атынан қарыздар тартуды әрбір жекелеген қарыз шарты немесе мемлекеттік эмиссиялық бағалы қағаздар түрі бойынша Қазақстан Республикасы үкіметі шешімінің негізінде бюджетті атқару жөніндегі орталық әуекілетті орган жүзеге асырады. Қаржы министрлігі мемлекеттік эмиссиялық бағалы қағаздарын әрбір шығырылымының көлемдерін, мерзімдерін және шарттарын айқындайды. 13 жылғы республикалық бюджет тапшылығы 785 миллиард теңге көлемінде немесе жалпы ішкі өнімнің 2,1%-мен бекітілген. Тапшылықты қаржыландыру ішкі нарықта 537 миллиард теңге мөлшерінде, сыртқы нарық есебінен 248 миллиард теңге мемлекеттік бағалы қағаздар шығару арқылы оның ішінде. Одан 150 миллиард теңге еврооблигация шығару есебінен жоспарланып отыр. Жалпы 13 жылдың 1 қаңтарына үкіметтік борыш 3 триллион 626 миллиард теңгені құрады. Ішкі борыштың үлесі 80%, немесе 2 триллион 896 миллиард теңге. Сыртқы борыш үлесі 20%, немесе 729 миллиард теңге. 150 миллиард теңге мөлшерінде еврооблигация шығарылатын болса, сыртқы үкіметтік борыш 879 миллиард теңгені, немесе үкіметтік қарыздар портфелі мөлшерінің 24,2% құрайды. 12 жылдың екінші жартысында бюджет тапшылығының 203 миллиард теңгеге ұлғаю ішкі нарықтағы мемлекеттік бағалы қағаздар бойынша пайыздық мөлшерлермен құрт өсіп кетуіне әкеп соқты. Сонымен қатар, үстіміздегі жылғы 11 қаңтарда 5 жылдық еврооблигациялар бойынша капиталдың сыртқы нарықтарында қарыз алудың индикативті құны 2% құрады. Салыстыру үшін ішкі нарықты 5 жылдық қағаздар бойынша ағымдағы ставка 5,5% құрайды. Еврооблигациялар шығару туралы шешім қабылдаған жағдайда ішкі нарықта 150 миллиард теңге сомаға қосымша шығару мемлекеттік қағаздар кірістілігіне ауырпалыққа әкеп соғады және менборышқа қызмет көрсетуге арналған шығаруды арттырады. Бұл өткен жылы байқалды. Наличие суверенных еврооблигаций в обращении как ценового ориентира для корпоративных эмитентов является важной составляющей рынка судного капитала. Суверенные еврооблигации с низкой ставкой купона могут привести к снижению стоимости заимствования для корпоративного сектора при рефинансировании внешних обязательств по облигациям. Правительством Республики Казахстан было осуществлено ранее 4 выпуска еврооблигаций в течение 1996-2000 годов. В мае 2007-го правительство в лице Министерства финансов погасило еврооблигации последнего выпуска. В настоящее время в результате ожидания второй волны глобального экономического кризиса, неопределенности по разрешению долгового кризиса Европы, при рекордно низких ставок Федеральной резервной системы, доходность по пятилетним казначейским обязательствам 0,75%, прослеживается тенденция инвесторов вкладывать в облигации стран со стабильной экономикой, что предполагает дешевое фондирование для таких государств. Выпуск суверенных еврооблигаций Республики Казахстан становится актуальным в свете предстоящего выхода национальных компаний на внешние рынки
для рефинансирования своих обязательств по еврооблигациям. Учитывая низкие базовые ставки и стабильное макроэкономическое положение в стране, полагаем возможным выпуск суверенных еврооблигаций в первой половине 2013 года для финансирования дефицита бюджета и установления бенчмарка для казахстанских эмитентов. В случае принятия проекта постановления будет проведен конкурс по государственным закупкам услуг Инвестиционного банка и юридического советника, так называемым партнером выпуска, в течение 2 месяцев. По результатам конкурса будут определены, заключены соглашения с партнерами выпуска о предоставлении услуг по выпуску, подготовка соответствующей документации, включая проект эмиссии, проспект эмиссии, юридические заключения, проведение роудшоу, размещение еврооблигаций и другие. Проведение работы по подготовке необходимой документации по выпуску еврооблигаций займет 8 недель ориентировочно. Учитывая долгое отсутствие Казахстана на мировых рынках капитала, в состав делегации для проведения роудшоу по выпуску еврооблигаций в мировых финансовых центрах полагаем целесообразно включение руководителей государственных органов экономического блока. Прошу поддержать. Благодарю за внимание.